Шаяхметов атындағы Тілғазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы қазақ тілін үйретудің заманауи әдіснамасы тақырыбында онлайн-семинар ұйымдастырды. Шарада балабақша, мектеп, колледж, жоғарғы оқу орындары, магистратура мен мемлекеттік құрылымдарда қазақ тілін деңгейлеп үйретуге арналған жаңа тұжырымдама дайындау мәселесі талқыланды. Мамандар өз ұсыныстарын ортаға салып, тәжірибелерімен бөлісті. Мәселен, әдістеме дайындауды тіл әдебиет мұғалімдеріне жүктемей, әдіскер мамандарды арнайы оқытуды ұсынды. Қазақ тілін оқыту құралдарының бәрін цифрландыру, қазтест платформасын жетілдіру, дидактикалық материалдармен алмастыру керегін айтты. Жұмыс топтары құрылу арқылы бұл одан ары қарай жалғасатын болады. Бұл ұзақ уақыттық жұмыс. Осы уақытқа дейін тіл комитетінде жаңағы бұл мәселелерді үйлестіріп келгенімен, бірақ арнайы осымен айланысатын арнайы басқарма болған жоқ болатын. Қазіргі уақытта тіл комитетінде арнайы әдістеме басқармасы құрылды.